Осы мына жерімізге жанымызды ашып, өстіп мынау шығып жүрген біздерді сотта білгенін істеп атыр мынау. Біздерді тұншықтырып атыр мына Назарбаевтың билігі. Біздер деген тек экстремист емеспіз, біз жау емеспіз. Мен мына мысалға өзім қарабасымды айтайын. Мен мына отаныма, жеріме, қазақ халқыма, ата-бабамның, әлім-атамның, ата-бабамның тастап кеткен мынау жері, байлығы менен бәрін соны біз халыққа тиісін деп мына осы жүгіріп жүрген біздерді күнде соттап қайта-қайта өстіп бізге іздеп жатырсыз ба? Бізге білгенін істеп жатыр. Міне осы күнге келгенде мына жігіттердің, активистердің сотынан шығып тұр. Көрмеген қорлығымыз жоқ біздердің. Міне осы мен осы қорлықтың бәрін қазақ халқы, осы жерім, болашағым үшін айтып жүрген мен адаммын, азаматпын өзім. Мен Оразов Серік, Қазақстан Республикасының азаматымын. Мен ішкі істер қызметкерлерінен зорлық-зомбылық көріп жүрген азаматтын. Ішкі істер қызметкерлері менің бостандығымды шектеп, өрескел заңды бұзып, менің азаматтық құқығымды аяққа таптап жүр. Мені әрдайым ізімнен соңымнан аңдып, үйімнің алдын, есіктің алдында аңдып күзетіп отырады. 1 март күні таңертең 11 шамасында үйден шығып аялдамаға келіп, автобусқа мінген баратын жерімді жетіп, автобустан түскен бойым байқамай қалдым. Алдымнан бір белгісіз бірнеше ер адам жарысып ұрып соғып қолымды қайырып, белгісіз жеке көлікке салып алды да жолда келе жатқанда өздерінің ішкі істер қызметкерлері деп таныстырды. Бірақ үстерінде формалары жоқ. Қызметтік куәліктерін көрсетуді талап еттім, бірақ маған куәліктерін көрсеткен жоқ. Жолда машина көлігінің ішінде келе жатқанда денсаулығым нашарлап бара жатқанын сездім. Қан қысымым көтеріліп, жүрек соғысы күшейіп кеткенін өзім қарауытып, артынша не болғанын сезбей қалдым. Есімді жинасам мені ротаға әкелген еді. Қасымда медицина қызметкерлері отырғанын байқадым. Сәлден кейін медицина қызметкерлері мен денсаулығымның төмен екенін және қалып кеткенін баяндап, жеңіл госпитализация керек екенін айтып, мені полицияға алып кетті. Қазіргі барып жүрмін. Сол полиция қызметкерлерінен көрген зорлығынан мына алған жарақаттарын полиция қызметкерлерінен мінекей қолымды қайырып, білгенін істеп мінекей осы көрген зорлығынан мінекей жарақаттарын салған полиция қызметкерлерінен Көрсе служебный удостоверение. Жарайды сенің маған мынаны дейтін. Мордың жарайды маған.